Армысыздар көрермен, бірінші Қарағанды телеарнасында жаналықтар студияда Айжарқын Аспандиярқызы. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Арселор Метал Теміртау акционерлік қоғамының атқарушы өкілдері металлург комбинатында бір айдың ішінде екі рет адам өліміне соқтырған жағдай бойынша журналистерге жауап берді. Қайғылы оқиға енді қайталанбас үшін барымызды саламыз, дейді кәсіпорын басшылары. Облыста шомылу маусымы басталғалы бері 7 адам суға кетіп көз жұмды. Сала мамандарын айтуынша, қауіпсіздік шаралары күшейтілгенімен нәтижесі көңіл көншітпейді. Өзен көлдерде демалушылардың көбі қарапайым қауіпсіздік ережелерін елемейді, немесе құтқарушылардың сөзіне құлақ аспайды. Әлия Молдағұлова атындағы мектеп-интернат колледжі 50 жылдық мерейтойын атап өтті. Онда спорт шеберлеріне арнайы сыйлықтар табысталды. Теміртаудағы металлургиялық комбинатта болған апатқа қатысты екі адам қамауға алынды. Қазір тергеу амалдары жүріп жатыр. Бұл туралы облыстық полиция департаменті хабарлады. Құрылыс кезінде қауіпсіздік талабын ескермей, абайсызда екі немесе одан да көп адам өліміне әкелу бабымен қылмыстық іс қозғалды. Еске сала кетсек, 10 маусымда металлургиялық комбинаттағы цехтардың бірінде жұмысшылар ескі пешті бұзып жатқанда төбесі ортасына опырылып түсті. Үйінде астында қалған 5 адамның 4-теуі сол жерде мерт болды. Бірі ауыр халде ауруханаға жеткізілген болатын. Қылмыстық істі тергеу барысында мекеме жұмысшылары сонымен қатар қауіпсіздік өндіріс кезінде қауіпсіздік шараларына жауапты тұлғалардан жауап алынды. Жинақталған материалдардың негізінде Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 277 бабында сәйкес күдікпен екі қауіпсіздік шараларына жауапты екі басшы ұсталды. 2022 жылдың 19 маусымы күні Теміртау қаласының тергеу соты мен күдіктілерге қатысты қамауда ұстау бұлтартпау шарасы қолданылды. Тақырыпты одан әрі жалғастырамыз. ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамының атқарушы өкілдері мен облыс әкімінің орынбасары металлург комбинатында бір айдың ішінде екі рет адам өліміне соқтырған жағдай бойынша журналистерге жауап берді. Айтуынша, алдағы 10 жылда европалық стандарттарға сай технологиясы жаңарады. Апатты жағдай енді қайталанбас үшін барымызды саламыз, дейді кәсіпорын басшылары. ArcelorMittal компаниясы Қарағандыда жұмысын 1995 жылы бастаған. Содан бері апатты жағдай үнемі қайталанып келеді. 2008 жылы Абай шахтасындағы жарылыстан 30 кенші қаза тауып, оларды шахтаның астынан шығара алмай сол жерде қалған. Ал 2017 жылы осы компанияның кеншілері қауіпсіздік талаптардың ескерілмейтіндігін және қажет жағдай жасалмайтындығына шағымданып ереуілдеткен. Алайда сол апатты жағдай әлі тоқтаған жоқ. Еске сала кетсек, ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамының металлургия комбинатында 10 маусымда 4 адам мерт болса, бір апта өтпей осы компанияға қарасты 7-ші жылу электр орталығында бір адам биіктен құлап қаза тапты. ArcelorMittal Теміртау компаниясының атынан қаза болған барлық қызметкерлеріміз бен әріптестердің отбасыларына қайғырып көңіл айтамын. Мен ол азаматтардың отбасыларымен жеке кездестім және оларға жақын арада жедел көмек беріледі. Біз бұл апатты жағдайларды анықтауға, қалыпқа келтіруге және келешекте болдырмауға тырысамыз. Кәсіпорын басшысы болашақта осындай оқиғалардың қаупін азайту үшін барлық оқиғаларға егжей-тегжейлі ішке тергеу жүргізіліп жатқанын айтты. Брифингке қатысқан Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Вадим Басиннің өзі бірнеше жыл металлургия зауытының атқарушы директоры болған. Ол да арсеналардың ішкі жағдайымен етене таныс. Оның пікірінше қауіпсіздік техникасы өрескел бұзылған. Бүгінде төтенше жағдайлар министрінің нұсқауымен комиссия құрылып жұмыс істеп жатыр. Приехали, проверили рабочее место. Жұмыс орнына келіп, тексеріс жұмыстарын жүргіздік. Себеп салдары анықталды. Иә, қауіпсіздік ережелері сақталмаған. Сондай-ақ комиссия құрамына Қарағанды облысы бойынша өнеркәсіптік қауіпсіздік департаментінің ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамы өкілдері және сарапшылар кірді. Қазіргі уақытта тергеу аяқталуға жақын. Кеше соңғы куәгерден куәлік алынды. Бұл сол кезде жұмыс орнында болған және жарақат алған 5-ші адам. Жақында біз оқиғаның егжей-тегжейлі себептерін білеміз. Брифинг барысында журналистер спикерлерге көптеген сұрақтар қойды. Олардың барлығы ArcelorMittal кәсіпорындағы еңбек қауіпсіздігін арттыруға қатысты болды. Компанияның бас директоры қауіпсіздік ережесін және экологиялық талаптарды сақтау мақсатында 10 жылдың ішінде евро стандартқа көшетінін атап өтті. Жаңабек Нар, Сергей Высоков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Жазғы шомылу маусымы кезінде суға кетушілер саны желе бастады. Қарағанды облысында соңғы аптада 7 адамның суға батып кеткен анықталды. Оның ішінде 2 жас өспірім. Төтенше жағдайлар басқармасының мамандары тәртіп сақшыларымен бірге су қоймаларында рейд шараларын жүргізуді жалғастыруда. Жаз мезгілі келісімен құтқарушылардың жұмысы қыза түседі. Мәселен, облыста шомылу маусымы басталғаннан бері 7 адам суға кеткен. Оның екеуі жас өспірім болды. Бірі 14, екіншісі 16 жаста. Олар рұқсат етілмеген жерлерде шомылған. Жалпы шаһарда алдын алу және түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатқанмен, оған құлақ асатындар шамалы дейді мамандар. Ал қала бойынша 17 суға түсетін орын белгіленген. Оның тек Федоров су қоймасын сол жағалауына жүзуге рұқсат берілген. Алайда тыйым салынған орындарда тұрғындар суға түсуін тоқтатар емес. Барлық батып кеткен балалар су жағалауында ересексіз, ата-аналарсыз болған. Ол 16 маусым күні 2008 жылғы бала Көгілдір Тоғандар көлінде батып кеткен болатын. 18 маусымда Тас карьер жасанды су қоймасында 2008 жылғы жас өспірім батып кеткен болатын. Полиция қызметкерлерімен, құтқарушылармен бірге отырып, рейдтік шаралар әрқашан жасалып тұрады. Бірақ бұл кәсіби шараларға, жұмыстарға қарамастан қайғылы оқиғалар орын алып отыр осындай. Төтенше жағдайлар қызметкерлері рейд барысында қауіпсіздік ережелері жазылған жаднамалар дүниемі таратып жүреді. Мамандар бұл үгіт-насихат жұмыстары шомылу маусымы аяқталғанға дейін жалғасатын айтады. Құтқарушылардың айтуынша адамдардың мас күйінде және жабдықталмаған су қоймаларында шомылу қауіпті. Оған қоса демалыстағы балаларға ерекше назар аудару керек екенін ескертеді. Құрметті ата-аналар, балаларды су жағалауларына жалғыз жібермеулеріңізді сұраймыз. Міндетті түрде балалармен сөйлесіп, судың жағасына жалғыз бару ол қауіпті екенін түсіндіруіңізді сұраймыз. Және балаларды жазғы демалысын міндетті түрде жауапты ұйымдастырып, балаларды лагерлерге жіберіп, балаларды суға жүзуге үйретулеріңізді сұраймыз. Қарағанды қаласы бойынша суға жүзуге үйрететін бірнеше орталықтар бар. Оның ішінде Бауыржан Момышұлы атындағы мектеп балабақша кешені, облыстық олимпиадалық резервтің мамандырылған жүзу спорт мектебі, Нүркен Абдіров атындағы спорт сарайы және Геннадий Головкин дене шынықтыру сауықтыру кешені, дельфин сауықтыру кешені болып табылады. Төтеншеліктерге тәртіп сақшылары да көмекке келеді. Полиция қызметкерлері қоғамдық орындардағы тәртіп ережелерін бұзушыларды анықтап, патрульдеу жұмыстарын жүргізеді. Шомылу маусымы басталғалы бері 30-ға жуық адам әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Мамандар су айдындарында ішімдік ішпеуге, демалған орындарда қоқыс тастамауға, тыйым салынған жерлерге шомылмауға, балаларды қараусыз қалдырмауға шақырады. Тәртіп сақшылары алдымен ескерту жасалатынын, ал құқық бұзушылық тағы бір рет қайталанса, 15 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынатынын ескертеді. Төтенше жағдайларды болдырмау мақсатында өрескел құқық бұзушылыққа жол берген қала тұрғындарына қатысты әкімшілік құқық бұзушылық қозғалуда. Белгіленбеген су айдындарында шомылуға жол берген үшін Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 364-ші бабымен әкімшілік жауапкершілік көзделген. Қазір құтқарушылар үшін қауырт кезең, олар қанша қырағы болғанмен кейде ажалға араша түсе алмайды. Былтыр қала бойынша 4 адам батып кеткен, оның біреуі бала. Сондай-ақ мамандар тағы бір мәрте балаларды қараусыз қалдырмай, қауіпсіздік ережесін әрдайым еске салып отыру керектігін айтады. Айжарқын Сейсен, Нариман Догалев, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қаламызда қаржы пирамидасын құрған қылмыстық топ мүшелері қолға түсті. Ондаған адам алданып, ақшаларынан айырылып қалған. Ал оңай олжаға құныққан алаяқтар әлеуметтік желі арқылы әрекет еткен.
Заман ағымына қарай қаржы пирамидаларда түрленіп келеді. Телекоммуникация құралдарының дамуы мен олардың саны да артуда. Пирамиданы ұйымдастырушы азаматтардан инвестиция тарту үшін WhatsApp-та топтар құрды. Яғни адамдарды алда бақшалып 4-5 күнде 70% үстемемен қайтаруға уәде берген. Кейбір салымшылар тіпті 150 мыңнан 10 миллион теңгеге дейін салып жіберген. Тек басты талап пирамидаға ақша салатын тағы бірнеше адамды табу. Талайды сан соқтырған күдіктілер қазір қамауға алынып, сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Преступная схема заключалась в привлечении денежных средств участников по двум позициям. Қылмыстық схема қатысушыларын екі бағыт бойынша қаражатын тартудан тұрды. Біріншісі жаңа қатысушылар тарту арқылы салым сомасының 70% көлемінде сыйақы төлеуге уәде беріп, 4 күннен 5 күнге дейінгі мерзімге азаматтардан инвестиция жинақтау. Екіншісі стандарт, VIP және премиум деген 3 позицияға азаматтардан инвестиция тарту. 150 мың теңгеден 10 миллион теңгеге дейінгі салымдар сомасында қаражат жинақтау. Керіш жүзінде кәсіпкерлік қызметпен айналыспаған салымдар мобильді банкинг арқылы қабылданды. Аталған факт бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Заң бұзған азаматша қаржылық пирамиданы құруына қатысты кінәсін мойындады. Қазіргі уақытта жедел іздестіру шаралары жүргізілуде. Қазақстанда кен ауқымды қарасора 2022 жедел алдын алу шарасы жалғасуда. Операцияны ішкі істер министрлігі жыл сайын 1 маусымнан 30 қазанға дейін жүргізеді. Жедел шара басталғаннан бері 138 есірткі қылмысы анықталды. Ведомство өкілінің айтуынша, заңсыз айналымнан 383 келі есірткі заты тәркіленген. Мәселен, Қарағанды облысының полиция қызметкерлері Жамбыл облысынан есірткі заттарын жеткізу арнасын жойды. Қылмыстық топтың 5 қатысушысы құрықталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды. Заңсыз айналымнан 200 келі марихуана тәркіленді. Операция барысында өңіріміздің әр аймағында 16 есірткі зертханасы жойылған болатын. Оның ішінде Қарағанды қаласы да бар. Біздің мамандарымыз есірткі таратуға қатысты ақпаратты бар сайт, посттар, жарнамалық хабарландыруларды анықтау үшін интернет кеңістікке мониторинг жасап отырады. Жыл басынан бері 700-ден астам осындай интернет ресурс анықталып, бұғатталды. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметіне сүйенсе, елімізде 18,5 мыңнан астам нашақор тіркеуде тұр. Оның 1,5 әйел, ал 94-і жас өспірім. Полиция қызметкерлері жұмысы жастардың, студенттер мен мектеп оқушыларының есірткі ортасына белсене араласатынын айтады. Әсіресе жазғы каникул кезінде бос уақытын көптігі де әсерін тигізеді, дейді сөздерінше. Айлық аясында медициналық оқу орындарында студенттерге арналған оқу семинарлары, есірткі заттарды сатуды және медициналық емес мақсатта тұтынудың жолын кесу жөніндегі шараларды қабылдамағаны үшін жауапкершілік мәселелері туралы көңіл көтеру орындарымен түнгі клубтардың басшыларымен кездесулер ұйымдастырылады. Жыл басынан бері осындай 700-ден астам интернет ресурс анықталып, бұғатталды. Ішкі істер министрлігі аула клубтарын, мектеп жанындағы лагерлерді, балалар спорт алаңдарын көбейту арқылы жастардың есірткі бизнесіне тартылуының алдын алуға болатынын айтады. Айнұр Шалғынбай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Хабарымызды жалғастырамыз. Елімізде мерекелі күндердің тізбесі судья және сот қызметкері күнімен толықтырылды. Атаулы датаға байланысты әріптесім Қарағанды облысының мамандандырылған аудан аралық әкімшілік сотына барып қайтты. Ашылғанына 1 жыл уақыт болса да, мекемеде 2000-ға жуық талап шағым келіп түскен. Ал оның басығасында жүретін 13 судья мен 22 маман жұмыс істейді. Олардың қызметі мен міндеті жайлы бейнесюжетке назар аударыңыз. 2021 жылғы 1 шілдеде мемлекеттік басқару саласындағы дауларды қарауға маманданған әкімшілік соттардың енгізілу барысында өңірімізде облыстық мамандандырылған әкімшілік соты құрылған болатын. Соттың жұмыс істеп жатқанына 1 жылға жуықтады. Осы уақыт ішінде 1555 талап түсіп, 600-дей шешім шығарылды. Оның ішінде азаматтар мен бизнес субъектілерінің пайдасына 285, сотпен анықталған заң бұзушылықтар бойынша 34 сот актісі шықты. Біздің қарайтын істер ол жаңағы мемлекеттік билік саласындағы даулар. Яғни көп кездесетін даулар ол жеке сот орындаушыларының әрекеттеріне дау айту даулар, содан кейін жер қатынастардан туындайтын даулар, салық даулар және де мемлекеттік сатып алу саласындағы туындайтын даулар. Бұл ең жиі кездесетін санаттар.
Соттың жұмыс деп жатқанына бір жылға жуықтады. Мұнда 13 судья мен 22 маман жұмыс істейді. Күн сайын бұл адамдар маңызды түрлі шешімдер қабылдайды. Олардың қатарында судья Айнур Арапова да бар. Кәсіби мерекенің қалыптасуы мамандықтың қажетті маңызды және мәнді екендігіне сенімділік тудырады. Бұл мереке мамандықтың көрнектілігін қалыптастыруға негіз болады. Сот белгінің негізгі принциптері әр қашан өзгерсіз қалады. Әр бір сот мүшесі өзінің сот төрелігі жүйесінің бір бөлігі екенін білу керек. Және бұл біздің әлемді жақсы жаққа өзгерсе алатын өте жауапты ұстаным. Осы мамандықты игеріп жүрген әр жанды айтулы датамен шын жүректен құттықтаймын. Сот қызметкерлері сот жұмысынан айнаса, соттың тылында тынымсыз еңбек ететін сот хатшыларының жұмысы былайғы жұртқа беймәлім. Өйткені халықтың көретіні судья алайда. Іс сотқа жеткенге дейінгі, сотта қаралып біткеннен кейінгі сырт көзге көріне бермейтін қисапсыз жұмыстың артында көптеген кеңсе қызметкерлерінің еңбегі жатыр. Осы тұста мамандар кәсіби мерекелердің қалыптасуы мамандықтың қажетті, маңызды және мәнді екендігіне сенімділік тудырады дейді. Судьялар мен сот қызметкерлерін, сот жүйесінің ардагерлерін кәсіби мерекелерімен құттықтаймын. Мықты денсаулық, отбасыларына бақ береке мен қызметтеріне үлкен жетістіктер тілеймін. Тәуелсіздіктің 30 жылында Қазақстанның сот жүйесі санын үстемдігін қамтамасыз ету мақсатында дамыды және реформаланды. 2021 жылғы 1 шілдеде мемлекеттік басқару саласындағы дауларды қарауға маманданған әкімшілік соттардың енгізілуі сот жүйесінің дамуына серпін беретін жаңа кезең болды дейді мамандар. Шахарда Алия Молдағұлова атындағы облыстық мамандандырылған мектеп-интернат колледжінің 50 жылдық мерейтойы атап өтілді. Айта кету керек, спорт мектебі ашылғаннан бастап түлектердің жалпы саны 5000-ға жуық адамды құрады. Оның ішінде 500-ден астам спорт шебері бар. Алия Молдағұлова атындағы облыстық мамандандырылған олимпиадалық резерв спорт мектебі 1971 жылы құрылған. Оның негізін қалаушы мектепті 23 жыл басқарған Бағдәулет Үрбісінов. Мектеп құрылған күннен бастап соңғы 30 жылда тәрбиеленушілер 6 жазғы және 3 қысқа олимпиадаға қатысты. Спорт түрлері бойынша Қазақстан Республикасы ұлттық құрамасының құрамына биыл 116 қарағандылық кірді. Бүгінгі таңда спорт мектебінде 27 жаттықтырушы жұмыс істейді. Олар Қарағандыда 350 және Теміртау филиалы алында 150 спортшы тәрбиелейді. Сегодня мы отмечаем 50-летний юбилей. Біз туған күнімізді осы жылы тойлауды шештік. Өйткені бұл бүкіл қалашын мереке. Кезінде мектеп Серік Алшынбаев, Амангелді Жаппаров, Мұрат Майозов, Игор Растаровский сияқты атаңызға айналған спортшыларға бастама берген болатын. Тәуелсіздіктің 30 жылы ішінде біздің тәрбиеленушілеріміз Серік Сәпиев, Дмитрий Карпов, Серік Елеуов, Эльмира Сыздықова еліміздің мақтанышы болды. Біздің оқушыларымыз Қазақстанда халықаралық аренада лайықты таныстыру үшін біз бұдан әрі де барлық мүмкіндікті жасайтын боламыз. Жылы мектеп-интернатқа колледж мәртебесі берілді. Оқу ордасын Теміртаудан келген спортшы Айым Жұмағалиева қызыл дипломмен бітірді. Өткен жылы Қазақстан чемпионында бірінші орынға ие болып, сол жерде Қазақстан Республикасының спорт шебері атағын алған. Сондай ақ бірнеше рет Азия мен Еуропа кубогының чемпионы атанды. Обучение было очень интересным. Үш жыл өте тез және өте қызықты өтті. Енді Қарағанды университетінде дене шынықтыру мамандығына түсемін. Түлектерге кез келген бастамаларына сәттілік және өз күшіне деген сенімділік тілеймін. 50 жылдық мерейтойына орай кеншілер мәдениет сарайында бұрынғы және қазіргі тәрбиеленушілер, спорт ардагерлері, оқытушылар мен жаттықтырушылар қала мен Қарағанды облысының басшылығы және жұртшылық өкілдері жиналды. Бұл күні құттықтаулар, музыкалық шығармалар орындалып, гүлдер мен сыйлықтар табысталды. Айта кеткен жөн, былтыр карантин салдарынан мерейтойды салтанатты түрде атап өту мүмкін болмаған еді. Қазақстан полициясының 30 жылдығына орай Қарағанды облысында спорттық шара ұйымдастырылды. Бұқар Жырау аудандық полиция басқармасының қызметкерлері 30 шақырым қашықтықты жүгіріп өтті. Біз бүгін Қарағанды облысының Бұқар Жырау ауданының полиция басқармасының қызметкерлері Қазақстан полициясына 30 жылдығына арналған 30 шақырымға марафон жүгіру өткіземіз.
Шара 18 маусым күні Ботағарадағы Даңқаланнан бастау алды. Марафонға қатысушылар қолдарына еліміздің басты рәмізі туды ұстады. Олар аудандық полиция басқармасына дейін жүгірді. Тәртіп сақшыларын бастықтың бірінші орынбасары Арман Оразбаев қарсы алды. Полиция қызметкерлері жарыс барысында ерік жігерлерін көрсетіп, төзімділік танытты. Мұның барлығы дайындық деңгейінің көрсеткіші екені атап өтілді. Осылайша тәртіп сақшылары айтулы мерекені ерекше тойлауды жөн көрген. Полицияның 30 жылдығына орай марафонға қатысқаныма, белсенді қатысқаныма ризамын. Осындай сыныш аспанымыз ашық, көктудың астында жүгіріп жүре берейік. Бүгінгі күнге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты ақпаратпен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 420649 телефоны бойынша хабарласуыңызға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Ал мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.